Достар, сендерге видео басталмай тұрып, сендерге Кленди қазақша тәшір деген канал ұсынамын, достар. Достар, ол осы Кленди деген бала маған обещать етті, скоро өте-өте топовый видео түсірем деп, а пока что сондай топовый видеоларды пропускать етпеу үшін подписаться етейік, достар. Мен сияқты мен подписаться еттім, достар. Давайте осы Клендиға 10 подписчик жинап берейік. Давайте енді келесі рекламаға көшейік. Достар, тағы сіздерге Зольми Геймер деген канал ұсынамын, достар. Бұл уже дайын канал, топовый, қараңыз, шапка, ава, өте-өте топовый. 53 подписчик қазір, достар, видеоларын көріңіз, осы өте топовый видео. Енді біз видеоға көшейік. Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье. Карусель, карусель, это радость. Міне, достар, бізде, короче, басталды. Достар, сразу айтып қояйын, мен мына картаны вообще білмеймін, достар, вообще ноль. Бірінші рет ойнап тұрмын. Фелконда білмейді, жаңа чатқа. Тоқта, тоқта, көріп атқан адам, достар. До конца көріңіздер осы видеоны, лайк, подписка, анау мынау. Енді видеоны ары қарай көре беріңіздер. Жазған бірінші рет ойнап тұрмын деп. Достар, прикиньте, просто нечаянно екеуміз түсіп қалғанбыз ғой. Мен де видео түсіргім келді, ол да видео түсіргісі келді, короче. Нечаянно түсіп қалдық бір матчқа айты. Ё-май, капец, не ғой. Случайно істеуге болады. Достар, мен все-таки кирпич нететін жерді таптым. И мына жақта, так, мына жақта командный. О, Falcon не, читер деп жазып жатыр. Келе, опа, міне, міне, достар. Келе жатыр енді өзіне. Блин, жек көрем бар ғой читерларды. Короче, мынаны өлтіру керек, білмеймін қалай, тез-тез сол жаққа бару керек. Так, мынау қай жаққа баратыр, точно қарайықшы. Мынау біздің тура біздің төсек жаққа баратыр вроде. Мен даже точно білмеймін біздің төсегіміз қайда, не деймін мен, достар. Так, мына жақта сразу железо алып кетейік, сразу барайық, керек затты алып кетеміз жолда. Так, шығайық та сындырайық ананы. Өлтірейік. Ой, блин. Блин, ваша кровать была уничтожена, дейді, достар. Так, мынау қайда екен, қазір тауып алайық. Мынау үсті жақта вроде, или... Так, жарайды, мынау сындырып жоқ болып кеткен. Жарайды, енді тезірек жасап алайық. Достар, мен керек заттарды алып, уже басқа базаға барайық, мына қызыл цветтегі. Так, қазір өте долго жүретін сияқтымыз, өте көп уақыт алады деп ойлаймын, достар, осыған. Так, енді өте долго болады, достар. Тон, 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 тон. Мынаны под музыка қоятын шығармын, или білмеймін, көрем. Блин, мынау КамАЗда бір надоел. Достар, естіп тұрған шығарсыздар КамАЗдың дауысын. Соны жек көріп тұрмын бар ғой, сол КамАЗды. Не үшін мен видео бастаған, ой, көріп, ой, блин, не деп кеттім. Видео түсіргенде шыға береді дауысы. Міне, достар, жестко естіліп жатқан шығар сіздерге. Енді не істеймін, достар? Жарайды, енді секірейік та, мыналардың төсектері қайда? Так, төсек, төсек, төсек. Блин, мынау қашан кетеді? Мынау КамАЗ, түсінбедім. Слишком долго болып кетті. Вот, қазір уже кішкене естілмеген шығар. Опа, золото, золото. Так, мына базада золото. Или мынау не база емес па, достар? Вроде базам, достар, прикиньте, мен мынау жынды сияқты. Мынау центр екен ғой вообще, ё-моё, мен мына жақта кроватьты іздеп жүрмін, төсектері қайда деп іздеп жүрмін ғой. Вот, жаңа ғана түсіндім, түсіндім дегенде. Так. Енді вот, мынау енді точно база, осылардың менде уже блок жоқ, жоқ, уже 64 кирпич, бірақ главное. Так, мына жаққа қалай шығамыз? Мына блоктарды сындырып шығып алайын, жарайды. Бірақ выход осылай. Шығуға, достар. Так, мыналарды алып алайық та, қазір шығып төсектерін сындырып көрейік, аналарға көм. А, ой, блин, на кровать команды зеленая была уничтожена, достар. Уже сындырып тастапты нелерін. Жарайды, енді барып керекті заттар алатын шығармын, енді менде өте көп ресурстар. Достар, жаңағы золото, анау мынауға топовый заттарды алдым. Топовый, топовый лукты алдым, достар. Короче, ең керек заттарды алдым. Осы қызыл командада ғана төсек қалды. Бізде де жоқ, аналарда, жасылдарда жоқ, короче, қызылдарда ғана қалды. Енді сол жаққа барайық та өлтірейік. This is dope for your ears. Достар, міне мен қызыл командаға наконец-то жеттім. Енді қазір жырту керек осы қызыл команданы. Так, қазір шығайық. Мен уже білем төсек қаяқта орналасқан, достар. Қазір тез шығып сразу төсекке барайық. Или мынау қызыл команда қайда вообще? Так, шығып алайық та. Так, мына Флаффике жүр, өзімен өзі білмеймін не үшін. Сол, достар, Фелкон қайда екен білмеймін қазір. Так, үстіде ма? Үстіге шығайық енді. Так. Так, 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 де. Опа, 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 опа. Өл, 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 оп, оп. Все, достар, өлтірдім. И, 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 достар, мен жеңдім. Достар, ой, жоқ. Деп, ойлап қалмаңдар, достар, мынау қыз, блин. Кешіріңіздер, достар. Короче, осыны өлтіру керек. Давайте мен вообще лукты босқа алдым ба? Хоть бір раз қолдан көрейік, достар. Давай. Через стену болады осылай бір блокқа. До конца былай. Короче, жабысып тұрсаң болады тигізуге через блок. Так, қаяққа қашып барасың? Микас Фокс дей ма, не дейді? И все. Достар, біз жеңдік. Енді не дейін, сау болыңыздар. Мен сіздермен қоштасамын. Амандықта жүздескенше деп айтып қояйын, достар, бәрінен қайталап.